Жамбыл облысы кәмелетке толмағандар арасындағы суицид дерегі бойынша республикада көш бастап тұр. Бұл туралы ведомствоаралық кеңесте аймақ басшысы Нұржан Нұржігітов айтты. Сондай-ақ кеңесте Жамбыл облыстық полиция департаментінің бірінші жарты жылдықта атқарған жұмыстары баяндалды. Жалпы жыл басынан бері аймақта қылмыстар саны 1,1% төмендеген, орташа санаттағы қылмыстар 5,9% азайыпты. Оның ішінде қасақана кісі өлтіру, зорлық-зомбылық, мал ұрлау, алаяқтық сынды деректер. Дегенмен аса ауыр қылмыстар саны 71,9% фактіге көбейген. Қылмыстарын ашу мәселесіне келсек, аса ауыр қылмыстарын ашу өткен жылмен салыстырғанда 1,4% жасырып республикалық көрсеткіштен 9,7% өсті. Ал өткен жылдан осы жылға өткен 354 қылмысты ашу жұмыстарына қаңтар оқиғалар кері ықтап етті. Негізінде күштеріміз жаппай тәртіпсіздікпен байланысты фактілер тергеп тексеруге жіберілді. Облыс әкімі жиында көбіне жол көлік оқиғаларының басым көпшілігі малмен байланысты болатындығын айтты. Иелері қараусыз қалғаннан көлік апаттары жиі орын алады. Мұнымен қоса өңірде мал ұрлығы да азаймай тұр. Жолда жүретін малға байланысты болды. Естіп па? Оның мал ұрлығы, мынау жаңа айтылған бір 6-5 ауданда, сонда елдер кім жұмыс істеп жатқан жоқ? Мына басқа аудандарда 4-5 ауданда мал ұрлығы азаяды, мына жаңа аталған аудандарда мал ұрлығы көбейеді. Ал Жамбыл облысы жасөспірімдер арасындағы суицид дерегі бойынша республикада көш басында. Мәселен, Шу ауданында 140, Талас ауданында 33, Жуалы ауданында 50% болса, облыс орталығы Тараз қаласында 7%. Аймақ басшысы аталған көрсеткіштерді жою үшін жауапты басқарма басшылардан қандай шаралар атқарылып жатқандығын сұрады. Қалмасын атты челлендж күнделікті өтуде. Сонымен қатар, мына жаңа өзіңізге де баяндап өттім, бұл жаңа сенімен болашақ республикалық бағдарлар қоғамдық қорымен бірлесіп біз отбасылық жаңа 7 апталық сауаттықта осы 7 апталықтың ішінде осы мәселелер қамтылатын болып жұмыстар жалғасуда. Жиын соңында әкім жауаптыларға нақты тапсырмалар жүктеді. Әрбір ата-ана оқушымен мектеп ұжымдарымен профилактикалық жұмыстар жүргізуін тапсырды. Келбет Шәмші, Ермек Кеншімбек, Жамбыл Ньюс.